Өңірде волейболдан Қазақстан Республикасының чемпионаты өтіп жатыр. Бұл финалдық кезең ақтық сында 8 команда бақ сынауда. Шарыс бір аптаға жалғасады. Республикалық чемпионаттың финалдық бәсекесі Ақтөбеде өтіп жатыр. Сайыстың осында өтуіне ақтөбелік волейболшылар ұсыныс тастаған. Өңір спортшылары биыл үздік дайындықпен қатысып жатыр. Чемпиондық үшін тартысты ойын көрсетуге әзір. Жылда біз осындай кубок, Қазақстан финал кубогымен осы сезонда ашамыз. Қазақстан түкпір-түкпірінен ең күшті командалар. Бұл Қараз командасы, Алматы, Буревестник, Жайық, Оралдан келген, Атырау командасы, Ақтөбе қаласынан, Талдықорған қаласынан жетісу командалар, сондай командалар өте үлгілі жақсы командалар келді. Осы Қазақстан чемпионатының командалық құрамасын қарасақ, өте жақсы дайындалған командалар бар. Өте жоғары деңгейде ойнаған шетелден келген ойыншылар, Ресей, Белоруссия, тағы да Украинадан келген шетелден келген ойыншылар, бас бапкерлер, мысалы Атырау командасы бас бапкері Сербиядан келген. Енді биыл енді чемпионатымыз, осы кубымыз ерекше болайын деп тұр. Финалда 8 команда ойын көрсетеді. Алғашқы күні Алматы мен Тараз қаласының командалары сынға түсті. Қатысушылар ақтық кезеңге үздіксіз дайындалып, нық сеніммен келген. Жасым 19-да, және мен бұл волейбол спортында жүргеніме 6 жыл болды. Мен Алматы құрамасынан 3 жыл болды, атынан ойнап жатқаныма жақсы дайындықпен келдік. Бізде білмеймін, барлық командалар жақсы біз үшін. Және бізде цель еркіндікпен ойнауға. Ұлттық құрамада бірінші рет келіп тұрмын осы кубыққа. Себебі жас болғандықтан шығар. И маған бұл жерде жүрген өзіме үлкен опыт деп ойлаймын. Айта кеткен жөн, тартысты бәсекеде халықаралық деңгейдегі төрешілер әділ бағасын береді. Эльмира Көшекбай, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.